Кеше түн ортасында Қонаев гүлзарында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Карина мен ВАЗ-2104 автокөлігі соқтығысып қалады. Куәгерлердің айтуынша, Toyota Карина бұрылыс жасамайтын жерден айналып өтпек болады. Оны байқамаған Ладаның жүргізушісі орта тұстан соғады. Жүргізушілерге дәрігерлердің көмегі қажет болды. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Желтоқсан көшесінде таңғы уақытта 5 автокөлік соқтығысып қалды. Ауа райының қолайсыз болуы және жүргізушілердің ара қашықтық сақтамағанын себеп. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Абырой болғанда адамдар аман. Көргендер оқиғаны түсіндіріп берді. Алдында машина болған жоқ, жанында машина болды. Сол шишастаңына скор газ тастап, жай жүріп тұрғанда арқамнан кеп мыналар қадалды. Бұл басқа нәрсе болған жоқ өзі. Түнгі сағат 1-лерден асқан уақытта Молдағұлов көшесінің бойындағы үйлердің маңында ер жігіттің бет аузы қан болып жатқаны жайлы 102 сым тетігіне суыт хабар келді. Оқиға орнына 725 автоэкипаж қызметкерлері келіп, әлгі азаматты анықтап, дәрігерлерді шақыртты. Қасына адам бар ма? Жоқ, адам жоқ. Жас жігіт мас халде болғанға ұқсайды. Тақта іштің сен? Ау, қақташты. Құшыңызды. Ау. Бір өзің жүрсің ба? А, қарағында. Машина Оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы белгісіз адамдардан сабалған азаматты ауруханаға жеткізетін болып шешті. Алған дене жарақаты орта дәрежелі болуына байланысты. Бұзақылық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілді.